Осы ауыл шаруашылығы демекші, еліміздің ең астықты өңірлерінің бірі Қостанай облысында аграрлық саланың дамуына үлес қосып жүрген жастар аз емес. Осы орайда қоғамдағы кез келген құбылысқа бейжай қарамайтын Тобыл Торғай өңірінің белсенді жастары бүгін басталған жастар жылы науқаншылдыққа айналмай, нақты істерге негізделсе дейді. Және оған өздері де белсенді түрде араласып, үлестерін қосуға әзір. Осы өңірдегі тілшіміз Дәуренбек Әбдібектің әзірлеген бейнематериалын бірге көрейік. Абылай Мауданов елімізге танымал жас ақындардың бірі. Өнерде бәйгеге түсіп топ жарған кездері де аз емес. Шығармасының өзегі қашанда ұлт құндылығы, ел бірлігі. Ол жастар жылы рухани жаңғырудың жалғасы болу керек деп есептейді. Солтүстік өңірде осы рухани жаңғыруды қажет етіп жатқан дүниелер көп. Соған жастардың күшін байланысып қосса деп ойлаймын. Жалпы рухани жаңғыру осындай рухани саладағы шығармашылық жастар арқылы көбінесе жүзеге асып жатады ғой. Сондықтан соларға қарай көбірек назар аударылса деген ойым бар. Тек қана ұран боп, ән мен флешмобпен өтпеу керек, нақты дүниелер жасалу керек. Ал Индира Бейішева ғылым жолын таңдаған, жүздеген мақала мен монографияның авторы, 20-ға жуық еңбегін патенттеп алған. Бүгінде жергілікті оқу орнындағы ғылыми инновациялық орталықта еңбек етеді. Зерттеулерінің негізгі бағыты астық дақылдарының ауруларын, зақымдануын диагностикалау. Жастар жылы ғылым жолын қуған қыз-жігіттер үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашуы тиіс дейді ол. Жастар жолынан күтер жаңалығымыз өте көп, өйткені қазіргі таңда біздің ғылымға көптеген жастарды біз өзімізге бағыттап жатырмыз, шақырып жатырмыз. Яғни сол жастарды да әрі қарай олардың дамуына, олардың өздерінің біліктіліктерін артыруға жағда көбірек жағда жасалады деген ойдамын. Еліміздің өзге өңірлеріндегі тәрізді Қостанай облысында да жастар жылында атқарылатын жұмыстың жоспары дайындалған. Оның негізгі өзегі кейінгі толқынның қоғам өміріне белсене араласуын қамтамасыз ету. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.